Гүл шоғын бір-бірлеріңе тағыңдар. Енді неке сақинасын тағыңдар. Не болды? Жаңа неке сақинасын сатып алады деп ойладың ба? Жоқ, мен сақинаны алуды ұмытып кеттім. Дәл уақытында жетіппін.